Göl kalasına geldik. Meşti. Ванга, Абалгар көрүп келе, айтуучу, люди неосознанно будут ходить по святым местам деген. Көрдүңүз бе? Сол мына әлі де жалғасын тауып келе жатыр. Әлі неше ғасыр болатын оны бір Құдай біледі. Мына біреуіңіз айтқандай, бір себепкер болды ғой. Біреуіңіз енді біреуден естісіңіздер. Әр түрлі себеппен Құдай қалап, бүгін мына басымыз қосылып бір керуен боп атаның басына бара жатырмыз. Құлшылықпен құрбан шалынды. Ол екінің бір қанша сіздер қуаныңыздар осы дәрежеге, осы күнге жеткендеріңізге. Бұлай іштей түсіне, біреусі түсінеді, біреусі әлде де түсіне білмейді ғой, бұның несі мағынасы өте тереңде жатыр. Осы қазір сіздер келе жатқанда қаншама сіздердің ата баба әруақтарыңыз бас көтеріп сіздермен бірге ілесіп келе жатыр осы келе жатқанда. Сол жаңағы үлкен қасиетті әулие басына барып құрбан шалына, құрбан шалында тілек тілейсіздер, зікір салынады, құран оқылады. Соның бәрі екі дүниенің нығметіне бөленді. Бұл дүниеде әруақтарымызға жеңілдік салып бас көтеріп, осы дүниеде мына біз пенде болған кезде пендешілігіміз қалмайды ғой. Күнәрапаттарымыз бар оның сыртында. Мына жаңағы әулие басына неге жалпы зиратқа не үшін барады? Біріншіден адам болған кезде бой өрістейді ғой. Автобусты байқамай біреуін аяғын басып кетсең де саған неше түрлі сөз айтып қарғыс айтуы мүмкін. Өзің де жаңағы бой өрісің баттанып кірленіп осы әулие басына келгенде жаңағы бой өрісі тазарынады. Қара шапан сылынып жаңадан сіздерге шапан киіледі, киім киіледі. Сондықтан да мына кешеден бері, қай күннен бері болса айтып отыр ғой, қай уже неше жыл болды киім қағидасын ұстанған өздеріңізге өте жақсы болады. Неге дейсіз ба? Мына киім болса атаның басына қой өрістеріңіз тазарынып жаңа шапан киіледі. Сондықтан да ол егер де сіздер біреу біліп біреу білмей жаңағы киім қағидасын ұстанбайтын болсаңыздар, онда жаңағы қайтадан бүкіл жаңа тазарынған ойыңызға қайтадан кірлеп қаласыздар. Ал киім сізге қорған болады, тіл көзден қарғыс сақтайды. Сондықтан да бүгінгі қазір ата басына жинап қаншама былайша айтқанда жол расходыңыз бар, қаншама басқа қаладан келіп жатырсыз, соның бәрі еңбек, соны жоғалтып алмас үшін осы атаның басынан кейін де осы киім қағидасын сақтап ұстап қалыңыздар. Неге дейсіздер ма? Бұл деген енді біреуміз білеміз, біреуміз білмейміз. Негізі бұның сұрауы да өте көп, оның жемісі де сауалы да өте көп. Ертеңгі күні сіздің бой өрісіңіз әуе басына барған сайын қалыңдай береді. Бой өрісіңіз қалыңдай берген сайын сізде бойыңызда сабырлық болады, төзімділік пайда болады, жүре-жүре даналық пайда болады. Сондықтан да қадірін мына әбден басына жай ғана келіп кеткен емес, бұның қадірін тереңнен түсіне білу керек. Ол жай маған ата айтты, Абылайхан атаның басына бардым келдім емес. Бұл екі дүниеде де нығметі өте үлкен бұл іс әрекет, амал, құлшылық. Сондықтан да ниеттеріңіз қабыл болсын. Тілеген тілектеріңіз қабыл болсын. Ата бабамыз әруағы қолдасын, Абылайхан атамыз әруағы қолдасын. Абылайхан атамыздың жаңа Гүлмира бүкіл тарихын айтып берді ғой сіздерге. 300-дің басын қосқан. Сондықтан да бүйерде қазір де мына тылсымда зікірде де Абылайхан ата өзінің сарбаздарымен әскерлермен келеді ылғи да ақ боз атына мініп. Сол қазір ата басына барғанда да кім зікірге қатысып көрмеген, кім бірінші зікірге қатысады, сол кісілерге айтарымыз мына жаңағы реті келсе халге кіріп негізі маңдай көзбен хабар алған дұрыс. Жетелену дейді ғой, жетеленіп отырсыздар сіздер ғой. Сондықтан да осыны тоқтатып қоймай ертеңгі күні үйлеріңізге барғанда таң намазы мен сүнген кешкі ақшам намазында міндетті түрде жаңағы бүкіл қаламсабын, жаңағы дәптерін әкеп қойып ағаның зікірін қосып халге кіріп хабар алып сіздер жетеленіңіздер. Маңдай көзін ашу бұйырды мақсат хабар алу. Ол не үшін керек? Ол жаңағы
сол арқылы сіз жаңағы сізге не жазып отырады? Сауап жазып отырады жаңағы сіздің отнелік жаңағы айтқанда несібеңіз жалғыз өзіңіздікі ғана емес, жеті ұрпағыңызға тарайтын жаңағы несібеңіз. Сондықтан бұл деген былайша айтқанда ақыретте қызметке жүрген пенденің бәрімізде біріміз. Сол ниет амалдарыңыз қабыл болсын, ұзағынан болсын осы амалдарыңыз. Тоқтап қалмаңыздар. Үйде-үйге барғанда да бәрін осы қала бізге келгенде келіп осы іс-әрекет амал жасап үйге барғанда тоқтап қалу деген жоқ. Ақшам намазына, таң намазында зікір тыңдап, ақпарат алып, аруақтарыңызға жалғануға нәсіп етсін Алла тағала. Сол сұрақтарыңыз болса қойып отырыңыздар. Қандай түсініксіз сұрақтар бар айтып отырыңыздар. Халге қалай кіреді? Ал. Халге қалай кіреді? Дүниеліктің ұтасыз. Дүниелік. Дүниелік тірлігіңізді ұтасыз. Бір мезгіл жаңа ақыреттік екенімізді сезініп, былайша айтқанда бүкіл қалима айтып, құдайға сыйынып, Алламен тілдесіп, аруақпен сөйлесіп отырасыз. Іштей. Шексіз зор дәріптер екен. Ол қасиетті адам жоқ. Қазақты өзі бір қасиетті ежелден айырлықпен байланыстымыз ғой. Ол болмайды деген мінезінде де ол құдайдың құдіреті болады. Хикметін көре білу. Қазір енді сіздерге ағамда тыңдап жүретін шығарсыздар. Ең жерде жетістік құдайдың хикметін көріп сене білу. Дәлел сол. Құдайдың хикметін көрсеңіздер ол сіздердің дәлеліңіз. Ағай автобусқа шыққан зиратқа телефоны жоқ, маған кездесті. Хикмет қой. Иә, байдолға. Білмейді, адресті жеңіп білмейді. Міне, сіз бір жолып алыңыз кеппен көрдіңіз ба? Мына кісімен аталары сіздерді кезер, құдай қаламаса адресі мекенжайында болмай қалыңыз. Бізде де хикмет болды. Таңертең Беркінбай атамен, ағамен сөйлесіп отырсам, аға өзі тұр ғой. Бұл кісі Қызылордаға зияраттауға билет алып қойыпты. Қызылордаға. Сол 20 тамыз күні мен билет алып қойғам. 20 тамызға Қызылордан жинауға. Қызылордаға өткенде Оралды қауыммен жұмыс атқардық қой. Тура сол сәт Қызылорда қауыммен солай жұмыс атқарамыз деп 20 күні билет алғам. Бұл кісі айтады, 20-сында мен билет алдым Қызылордаға. Кетіп бара жатырмын сол жаққа дейді. Аға қалай, мен 20-сын алып жатырмын, сіз де 20-сын алып қойсыз, бұл хикмет деп қуанып жатырмын. Осындай хикметпен дәлел болады бізге. Бұл кісі зияраттауға бара жатыр екен. Мен де сол Қызылорданың халқын жинап, Нұрбол ол жерде бастық, соның қанатының астына бүкіл халықты жинап. Сол иә. Зікірші ғой ол жігіт. Зікірмен Қызылорданың әулиелерін араламақшы болғанбыз. Халқымен де жақсы тығыз байланыста жұмыс атқарғымыз келген. Видео түсірілімдер жасау. Беркінбай аға бұрыннан армандап жүр екен. Барды. Иә. Екеуміздің билетіміз бір пойызға, бір вагонға. Бір вагонға. Бұл да бір хикмет, көрдіңіздер ма? Бұйырде амал өздеріңіз ниеттеніп амал аттырсаңыз, ағандай бірінші Алла сүтімен әруақ өздері реттеледі. Сондықтан да бұйырде ең бастысы ниетпен амал. Тым-тыныш отырсаң, саған ештеңе келмейді. Әрекет ету керек. Әрекеті керек. Мен қолымнан келмейді демеймін. Құдай біледі сіздің қолыңыздан не келеді екен. Әрекет ету керек. Ізденісте болу керек, талаптану керек. Сұрай беру керек, істей беру керек, ұрына беру керек, таяқты жей беру керек, сынақтардан өте беру керек. Сөйтіп, Құдай өзі мынау мықты адам екен, бір жақсылығымды берейін дейді де, қасиеттерін ашады, жолдарын ашады, не қалайды соның бәрін бере береді. Осы жерде бес ата бар, осы өмірдің бес атасы осы жерде. Сіздің атаңыз жатыр. Әменді Божан, Малика ана, Бадокси ана, Бұл ағана сияқты. Аша жұл бастары не бар? Сынақ бар. Жұпар бар.
Абылай ханаттан басына келіп қалды. Асылы шапан қайда шапан? Кімде кім Абылай ханаттаның басына келетін болса, мұнда машинемен келуі болады. Келетін адам. Шаруа бітіруге ғана келуге рұқсат. Жұмыс істеуге бір зат алып кету болса ғана жұмыс бабымен келуге болады. Ал зияраттаймын деп келіп, нәжірге келіп, машинамен басуға болмайды. Машинаны алысқа, анан нәжірге апарып қоюларыңыз керек. Раушан бүл, осылап жылтасыса қазір. Қолға алдың ба? Қолға баған жоқ. Пәшкіліп, қолға әкеп қою керек. Мен де ұмытып кеттім. Перчат кейдесі ке? Қол деген ойы керек. Ақтықтар жабыңыздар. Алапқанаттана жалау ақтуымыз қиын жағдайда жаң ақту әкеліп үліп ерек. Бабамыз осы жерде өзінің жасақтарымен жатыр. Қан жері әлі осы. Айлана мәуе ағаштары гүлдер егілген. Қандай ағашы? Сирен де оқсай? Жапырау. Керуен мен. Үшінші өт кеп тұрмын. Кім ауқ? Ақтық жоқ бардық. Шопыр кәрмағады ақтық жауып. Бүгін бірінші рет зияраттап шығып отыр. Аллаға мың шүкірлер болсын. Бір адамнан болса да біздің қатарға қосылып отыр. Алла разы болсын. Көзімізді жұмып отырамыз, ақпарат алуға тырысамыз, жарай ма? Allahumma Allah bi la ilahe illallah Allah bi la ilahe illallah Allah bi la ilahe illallah Allah bi la ilahe Төзімік сабырлықпен бала қатарға қосады. Амин. Болды ма? Қалған ақпаратты кейін ол қыздық. Не, ақпаратты қай кезде айтамыз? Өшеден айтысақ болып қазір. А, суға түсіп оған кейін, қазір? Е, суға түсіп олайк. Еміз қазір су алып аламыз. Су аламыз да, содан кейін суды, ағаштарды бір-бір шелектен құйып шығамыз. Серік шерік деген не о? Жуынамыз. Сосын кетеміз. А, мұт қалмайсыңдар ма алған ақпараттарыңды? Е, жатып, қазір жатып алып. А, гер шыға болады. Жер шық алып алып, е, жатып. Әлі судан кейін ба? Аха, сол яқы барып жүрміз. Жоқ. Жаңадан керуендер келер жатыр. Өзіңіз сол бірінен кеш қата жолдар ғой. Жоқ, кемешек кеп. Асылбек өз реттеп жатыр. Кемешек кегендер де бар екен. Қазір кеп. Өзі бастап қолды. Ет келіп, сөйтіп кетіп кейін.
мойныңыз ашық. Жоқ, бар ғой, бәрі киімдер. Сумкада тұр ғой, бәрі тұр. Қазір киімдер. Ал, қазір мына жерде сол батырларымыз болса, бастарыңыз кетеді ғой осы жерде қазір. Бастарыңыз шоу болатын мындай. Айтып тұрмын, мынандай түрлеріңізге қарағанда. Дұрыс па? Солай. Солай неге сіздер ойланып жүрмейсіздер? Айтыңыздаршы. Мына ұрпақтарымыз міне, жақсы ұрпақтар. Қандай тәрбие беріп отырмыз бұларға? Мен қатты айтайын сіздерге қазір. Жоқ, енді оны айғайламай. Жоқ, айғайлағанда емес. Мен сізге айғайлап тұрған жоқпын. Мен сізге жай немен айтып тұрмын. Мына балаларға тәрбие, тәртіп беру керек. Міне, мынандай шапан кию керек. Күш тұр ғой мен. Мынандай шапан кию керек. Келесі жылы киеміз. Жоқ, мен жай айтып тұрмын сіздерге. Жай айтып. Осылай сөйлеймін. Мен 15 жыл жүрмін. Ауырған адам. Мен жүрем ағын сөйлеймін. Мен 4 жыл жүрмін. Жоқ, мысалы, қанды сыйлап. Жоқ, мен айтып тұрмын сіздерге. Бұл сөз деген көңілсін алды, бұл үлкен Абылай хаттан басын осы кісілер тұрғызған. Хақсы бар. 1000 километрден келеді. Ана ниеттеніп шыққанда білесіз бе қалай келетін? Ата мына сіздің қалыптан келмейді. Келісесіздер ме сіздер? Келісеміз. Міне, адамдарыңыз өздері келісіп тұр. Бірінші рет келіп тұрған екен. Бірінші рет деген әңгімені маған айтпаңыз, апа. Сіз үйде осылай киініп жүруіңіз керексіз. Міне, мына апаларымыз тәрізді. Бүкіл әулиелерді аралап келе жатырсыз ғой. Біз қазақпыз деп, қазақтың осы несін, мәртебесін көтереміз деп жүрміз. Қалай көтереміз, ал айтыңызшы. Сіздер сияқтылар мына қарапты бәрі қысып қойды. Енді келсеңіз, сонда мен айтқан нәрсеге ренжімеңіз онда. Қабылдаңыз соны. Қабылдап тұрмын ғой мен. Қане қабылдап тұрғаныңыз? Сіздің тәкаппарлығыңыз қазір көтеріліп тұр мына жерде. Менің тәкаппарым. Менің тәкаппарлығым емес, менікі сізге осылай айтып, сіздің мына бойыңыздағыны аластап тұрмын мен. Сіздіңіз ба? Сондықтан айып етпеңіздер, ренжімеңіздер. Мен сіздердің нелеріңізді алып тұрмын. Ханның назына қалып қоймаңыздар. Ренжіп тұрған ой, былай қойыңыздар, сіздер бұнда келдіңіздер, мына жерден жаман заттарды сіз ба киінбеген деген ашпаны сіздер жабысып алып кетесіздер. Ана киім деген өзіңізге қорған, осы жерде қалады. Асылбек ана кісі сол үшін ғой, енді хотя бы енді бауырым бауырым құдыққа қара жақындамай ақ қойыңыз. Жақсы ма? Мына жерде оқып кетіңіздер. Мен қатты айтты деп ренжімеңіздер, бірақ мен сіздерге айтып отқаным, ханның басына бұлай келуге хақтарыңыз жоқ. Президенттің алдына барғанда қалай киініп барасыздар? Бүкіл әдем әсем киімдеріңіз киіп барасыздар. Солай келгенде келсеңіздерші әдемі болып. Тойға да құдаңыздың алдына керемет болып киініп барасыз ғой, керек болса. Құран бағыштаңыздар да келесі де келіп құдығына суына түсесіздер. Жақсы ма? Жақсы. Суы өте шипалы егер білсеңіз. Қазір шешінген күйе келдіңіздер де осы күйінде мысалы су шешіп аласыздар да осы жалаңаш есептелесіздер. Көшеде кетіп бара жатасыз, жамандықтың бәрін екі есе жинап аласыздар. Бір алланың өзі ниетке қарап мысалы намазды бірақ фатихамен оқығанда да алла тағала қарап кеткен, түсіндіңіз ба? Білмеген нәрсені бір дегеннен сіздер бетімізге басуға. Жоқ, ютубта айтып жүрміз ғой, өтініп жатырмыз. Апа, правиласы, ережесі бар мысалы. Апа, енді қазір қараңыздар, орыстанып кеткен қазақ қазір біз соларды таза жолға тартып жатырмыз. Басқа дінге кіріп кеткен қазақтар қазір жолынан тайып жатқан қазақ. Енді біз бағана мен сізді тыңдадым. Аққусыз ғой, иә? Аққумын, иә. Мойныңыз неге жабық емес? Мойным бәрі жабық, біз автобуста келе жатырмыз қазір. Түсіндіңіз ба? Міне, мен сіздің айтып тұрған сөздеріңізді қазір қабылдамаймын. Қабылдамаймын. Сіз менікін ғана қабылдайсыз қазір. Мойныңызды жауыңыз болды. Мен сіздікі. Мен сізге айтамын. Жоқ, сіз қараңызшы. Сіз үйден жүріп, күнделікті киініп жүруіңіз керексіз. Біз сізден келіп ережесін сұрайық дедік, иә? Біз бірінші ережесін айтып отырмын сізге. Енді ережесін айттық, енді біліп отырмыз. Енді жеткіземіз ары қарай мысалы. Жоқ, сіз ережені бұл жерден емес. Сіз ережені жасыңыз келді ме? Неше келді жасыңыз? Неғыласыз жасымды? Жасыңыз мені көріп тұрмын ғой енді.
Енді көріп тұрсыз ғой. Сіздің жасыңыздағы адам қандай киіну керек? Міне, апамыз міне дұрыс міне. Әже артыңызда тұр ғой міне. Апа, дұрыс киінген міне. Мысалы қараңыз, адамның өзінің иманы да бәрі адамның жүрегінде. Түсіндіңіз бе? Жүрекпенен біз сөйлейміз, жүрекпенен Алланың тылсымының кереметін көреміз. Бұл да тылсымының кереметімен ашылған жер. Түсіндіңіз бе? Тылсымның кереметі болғанда қараңыз сіз. Сыбырлап өсек айтпақ қолыңызды кеттік жүріңдер. Бұдан бұлай білетін боласыздар. Білетін болдық қой. Аяқта мәсі жоқ адамдар нәрсені бізге айту парыз, түсіндіңіз бе? Сіз неге? Сіз өзіңіз дәл осындай болып келген жоқсыз ғой, айтыңызшы. Дәл осындай болып келген жоқсыз. Дәл қанның басына келген жоқсыз. Біз кешіріп тұрмыз, Құдай кешіре ма десейш? Ал кіресіз, кіресіз, Анари рахнасаңыз сіз бұл. Кештім сайдарына. Етегіңіз айтсаңыз. Қайырланып келу керек. Тоқтерген байтасы деген етіп жүрсінде, сөзі ананызды, сосын астында нөмірлер бар. Әр өңірде. Құрандарыңыз қалып болсын. Жастар жұмыс істеуде. Гүлге бау-бақшаға су құйып жатыр. Апаларымыз көлеңкеде демалып жатыр. Жастар жұмыс істеп жатыр. Көңіл күй көтеріңкі. Атан басындағы ағаштарға айналы су құйып шығатыр. Сәуле қызымыз отыр. Өзі бастық болып. Мен жақты жақыздарымыз. Бүгін жас қыз балалар шықты, жас кішкентай қыздарымыз шықты зияратқа. Байдулла ағамыз. Байдулла ағамыз қызметте, Беркінбай аға қызметте, Күләйш апа қызметте. Күлмайда апа қызметте бүкіл жұмыс атқарып жатыр. Алла разы болсын, аруақ қолдасын. Осымен Абылайхан атамыздың басына жасаған зияратымызды оң күніміз тасылды. Су алдық, халық жиналып жатыр. Сосын
Gülder, gülşüptür aldık. Nasıl domalap yetip, tüvülüp. Birini vermeyeyim.